аға осы айт бүгін ораз айт қабыл болсын осы айтта енді үш күн айт қой иә осы үш күн айтта енді жалпы айтта не істеу керек қалай осы уақытты өткізу керек сол туралы сұрағым келіп еді ғой сізден дұрыс енді қазір мынау біздер ө, бүгін айт деп айтсақ ал енді мынау қазір масқапшы жалпы қазақтың бүкіл қоғамы қазір 90 пайыз қанша дегенмен біздер білімге ана билікке заңға бағынып үйренген біздің халықпыз да сол қазір заң жазылды дейді, сол заң арқылы бұл неге біз сондай заңға не мынау адамзат өзінің мынау тектік тұрғыдан төмендеген кезде ғылым жоғалады тек ғылыммен байланысты болу керек сол ғылым жоғалған кезде біз адамзат ол мына хайуанға айналады хайванда, ө, мына хайуанда мына ақыл бар ой жоқ yeah. хайуанда да ақыл бар ол жайылады неғылады сақтанады шөлдеген уақытында жаңағы қарны ашқан шөлдеген тамақ іздейді сондайсың да бірақ ол өзінің тек сол тіршілік деңгейінде ғана оның ақылы яғни ақылы сол малды қойдыкі қойдың өзің әдетімен шете сиырдыкі сиырдікі мына қалай да осыны әйтпесе мына хайуанда ақыл болмаса ол өзінің жемдіктерін ұстай алмас еді оның бәрі ақылға тәуелді қасқырдан ақылды ақылы жоқ қарап отырсаң ол күні бұрын ана бірін бірін көміп оны күні бұрын ойластырады бір кәдімгі соғыс жоспарн жоспар құрып жоспар сөйтіп барып жемдігін ұстайды бұның бәрі ақыл ақыл біз енді ақыл дейміз ғой оны ол неден пайда болады ақыл сол білімден болады хайуанда да білім бар сол білім тектен текке біл беріліп отырады да яғни күн көруге тіршілік үшін күрес қазір қазақ халқында осы тіршілік үшін күрес дегенді біз не істегенбіз енді қалай да осы дүниеменен тамақ көп болса ақша көп болса соған айырбастап алғанмыз да сосын енді оның бәрін сол заңға айырбаса алық біз қазір хайуанға айналып болдық түгел қазақ халқы хайуанға айналып болдық мінекей ал енді сосын біз хайуан болғаннан кейін біздің ел басшыларымызда ол хайуан хайуандық деңгейде де, ақыл жоқ ақыл мына адамдық ақылды жетілдіру деген ой жоқ сондықтан қазір міне бар нәрсені біз заңға бағынамыз көшіріп көшіріп алғаныз білімге іі солай бізді кәдімгі білімге қазықай есепке айналдырып жіберген да оның бір қазір қайта қайта айтылып жатыр қайта қайта тіптен әлемде мына интернет жүресін ашып қалсаң мысалы бүгінгі интернетті бүгінгі қарасаң ақтөбе бойынша мына лунный фаза дейді яғни айдың фазаларын қаратын болсаң ақтөбе бойынша бүгін 5-15-те ай туылады бес он бесте сағат кешкі сегізде батады енді оның анау фаза деген қарап қолатын болсаң новой дейді жаңа ай дейді да бүгін yeah. жаңару болады айдың демек бүгін құ, айт мына ай жаңарды қайттан келесі хижрамен келесі айдың фазасы басталды яғни Кезең басталды кезең басталып кетті бірақ бүгін, бүгін 90% пайыз қазақта бүгін ораза отырды отыр да айт күні ол неге байланысты осы сол интернетте жазылып жатыр бәр жазылып жатқанның өзіне де соны мойындауға жоқ ел билікке мысалы ел билік осының бәрін қадағалау керек қой қазақтың рухани әр ісін ерік керінше ел берікке мына масқап сияқты осындай мәңгіттер лайық көшіріп алған өйткені себебі олар өздеріне осы лайық өйткені атақтарын дәрежесін ұстады сонымен қазір міне біз екі айла тұрмыз енді одан басқа бүкіл құранның басынан аяғына дейін айтқан рабының белгілері деген яғни алла тағала не істейді белгілермен бізге оны орыстар айды ғой знак дейді всевышнег дейді да иә знак дейді да бір сен жағдайға түссең өз ойлан мына орыс халқында ондай жоқ та й бұл маған берген берлік қой знак яғни абай бол деген я бол деген сияқты сондай да бізде қазақ осыны да ұмытып кеткен оны не оны ұмыттырған қазір қанша 17-18 жыл құдай сөйлемейді тек қана сендер шариғат қана сөйлейді сендер қана бізден ғана ақыл мештен мешіттен ғана сендер барып осыны үйренесіңдер дегенді осымен мәңгіттеніп болды тарихатшылар енді біздің піріміз ғана білет. піріміз құдай ол екі ортада барлықы нәрсені тек тек сен пірге қолың берді, өзің тап жата бер дейді да ақылдың керек жоқ дейді ешқандай сен өзің еркің ойланба дейді құдайға дейді сен тек қана пір арқылы барасың дейді құранға ортақ қосы қойын. құранда айтқан сендер алдына жалғы жалғыз келесін, жалғыз келесіңдер жалғыз келесің деген сөз енді сенде басқа әсер етуші жоқ сен өзің ғана құдаймен жеке келесің жекелік қой осындай осындай жағдайда қазір бүгін мінекей айтты біз былай қазақтық деңгейде біз тойлай алмай отырмыз атап өте алмаймыз бір жағынан қазір екінші жағынан бұл не болып отыр мына әлемдік коронавирус деген мына ә, алды біз айналған қытай арқылы оның бәрін шектеп тастады қорғап тұр әруақтар ол тек біздің бізге ұшқыны келді тымау болып сол тұмау болып келді, соның соны ел біле қорқынышпен қазір қазақ қалқын зұлымдыққа байлап отыр да көшеге шығармай ана оны қайдан алып отыр осы уақытқа дейін біз бұған біз дайындалды дайындалдық яғни айтқанда біздің қанымыз жоғары деңгейдегі болғаннан кейін ойлау қабілетіміз Ней, біз білімді де де егерде тазалық сақтап тұрсақ біз әлем алдына шығып кетіп қысқа уақыттың орнында әлем басқарып кетуіміз мүмкін сондықтан әуез қалайда қазақносін бірінші мына біз білімді орыс аламенде біздің орыстың әдеттерінің бәрін сіңірді бір сосын біз қазақ халқы ден сау қашандай дәрі дәрмексіз ақ біз әр жер осындай бізде аптека деген болмаған бізде шөппен тамақ ақ өзімізден күн көрген халықпыз ғой мына орыстармен кез біз бала кез кездің өзінде де орыстар ауыратында қазақтар көп ауырмайтын тұғын осының бәрін алды мына вакцина салды мына ортақ бұның бәрін қана шығарып не бұның бары төменгі қара нәсілдер тез ауыратын малдық хайуандық деңгейдегі халықтардың бүкіл мына дәрі дәрмегіне әкеліп бізді төмендетті қанымыз қаным азып төменде, енді қазір соны қалайда қазақты жою үшін біздің мына тоқайып бастаған ел билігі сол ең анау қара нәсілдерге негірлерге қытайларға дайындалған анау екпелерді әкеліп қазаққа кеп салып жатыр соларға ана ит жейтін кәрістерге әртүрлі жәндік жейтін кәрістердің солардың тымауды анықтайтын нелерін келіп қазақтар анықтап жатыр біздің қанымызда онан жоғары деңгейде бізде ол тұр ондай жоқ сондықтан ол ендіне анан тұрған алып келгеннен кейін оны аңқтымай сендерде осындай тымау бар деп солай бізді міне осындай дәреже келген біз онан сайын әліде мәңгүттенудің біз жолына түсіп алдық бұны бірақ қазір оны ойлап жатқан жоқ халықта қазір бұны ойлаутындай мүмкіндігі жоқ себебі неге оны ақылды жетілдіру үшін қазақ өзінің ата дәстүрінен қайтып келу керек ата дәстүріне қай қайтып келейін десем ана жерде аңдып масқапшылар отыр сендер Ған, бұлды, әруаққа жалғансаң бор шерік қосың серік қосын деп біз сосын сол ана білімді болғаннан біз білімге бағынамыз мал сияқтымыз а болдыы ана имам айтты болды болд бұның бәрі шерік екен ғой дейді қазір осының бәрін қатындар басқарып отыр көтін ашып жүрген анау өзінің не екенін тінайтын қатындар дінге араласып дінге ақыл айтып отыр міне осындай жағдай біз қазақ халық қазір біз айтымыз айтып болып отқан жоқ біз айтты қана қазір үйде отырып қазір қазір не істейсің айт деген туған туысқандарға қыдыру керек бұрын көрмеген айт деген бұрын көрмеген ағайын туғандарға көрсу керек бір біріңе бір біріңе тамақ болу керек қазір сен кімді шақырып үйіңе бәрі қорқып жатыр енді үйіңе шақырайын десең қазір бал базарың бар дүкенің бәрі жабық тұр сосын түнге кешке қарай жүгіре жүре алмайсың иә yeah, кешке... кешке қарай бәрі тыйым салынады сосын және онымен бірге әр адам сен қонақ шақырғанмен де ертең ол аны қорқып қазір көбісі хабар келіп жатыр суық дегеннің өзінде анау ешқандай неылмай өздері мына дәріханадан неден барып дәріханалардан барып өздері дәрі алып сөйтіп өздерін қазір мына жедел жәрдем шақыруға қорқатын болды себебі неге оның бәрін алатта, да сен коронавируспен ауырғансың деп ан санын көбейту үшін мына өлгендердің сан санын көбейту үшін сен жүрегіңнен ұстап өлсең болды сен де кореннойсың сондықтан солай қылып жаназа сізде жерлетіп жатыр бұның бәрі не бұның бәрі осы бұның бәрін дейін, біз кімнен көреміз оны әрине біз бұны ел биліктен көреміз да ал осы ел билік емес бұл жалған нәрсе бұл бұл кімнен бұл осында өткен қазіргі бізді мына үлкен деген шал деген кемпір деген жоқ Кемпірің ғана көтін ашып жүр сол бұлтық болтық, болтық емен, бір немен соны бір бала сияқтың еп кеткен шал деген басты терісі қатып қалған жалаңбас қалайына жігіт сияқты жүр сен шал сондайлар болғаннан кейін сендер дін жүргендерді шында оған оның дінсіздігі екен білесіндер үлкеннің қазір кетті біз өзімізді жоғалтып алдық ақыл айтатын адам жоқ мінекей осындай біз анау кеше ғана көбіне алшық қойдық абылай хан атаның зират дедік соған барып белгі алып неғылатын бірде бір адам жоқ ең болмаса өзінің төре тұқымы да қалмаған арасына барып жатқан қабанбай батырдыңсол жерде ашылды сонан қытайдың бүкіл жабық тұр қазір ана осы ауру дерттер өте алмай жатыр бірақ соның басына барып тағзым жасауға мынау халыққа осы мінекей оған біздің кәдімгі қарапайым қауымның өзі соған қарсы болып отыр себебі ол білімде басқаша жазылған деген біз ан мал малданып кеткенбіз ғой әбден біз қазір хайуанданып кеткенбіз өзімізше оны ойлап ақылмен анықтау деген жоқ ақыл не керек ақыл жақсы мен жаманды анықтау керек ақыл деген біздің осындай көп нәрселерімізді дұрыс бұрысты анықтау керек ақыл соған қызмет ету керек бізде қазір ондай қызмет ететін ақыл жоқ бәрі жазылған мінекей жұрт ана басқа анау төменгі қара нәсілдер не істсе болды тоқаев соны көшіріп алады да қазір бұрын назарбаев соны жалғастырып отыр қазір ата жолын мүмкіндік бермей отыр ата жолында мінекей қарапайым ғана айдың мынау өзің кезеңдерімен есептеп айтты халыққа жарылауға, сонымен ораза өзін бұзды мінекей енді қадір түннің өзінде де бұл да ілістің ылаңы мінекей қадір түннің өзінде шамалы ғана осы ата жолында қауым ғана біз қадыр түнін қарсы алып. енді қара бүгін жел болып yeah, yeah. тұр ғой барлық жерде иә дауыл болып тұр айдың қол қашаннан біздің ата дәстүріміз айдың туылатын күні айдың толғағы деп атаған айдың толғағы келді бүгін толғатып батыр, айдың енді қазір шеңбер болып ешқандай ішінде ештеңе жоқ шеңбер болып көріну керек көрініп тұр бір. бір жерлерде көрінген шығар бірақ соған мән беріп жатқан жоқ сонда да бүгін отызыншы рамазан деп оразаны жалғастырып жатыр енді бұдан кейін кімге ақыл айтып кімге, кімген кімнен сен үлгі аласыңдар мінекей міне біз осындай қазір айтты осылай енді енді, енді ертеңнен бастап айттайды бұдан неге бұдан алланың нығметінен халықты ажырату деген болып тұрады себебі әр адамға алла тағала жалғы жалған жол жауап әр адамға ақыл беріп қойған әр адамға несібесін беріп қойған саған анау имам айтты деп сен мына өзің білімің бар сен компьютерге бар айтыат соны салысты ақылмен анықтауға біз айтылып ғой соны соны сон, ақылмен салыстырмай сен анау билік айтты заң шығарды мен сонымен жүремін дейтін болсаң құдай сені қолдамайды сағындыру бермейді оны қалай мен бір елді жазалайтын болсам дәулет мастарына есікті ашып қоямын деген қазір қазақ халқын дәулет мастары басқарып тұр да hmm. ол неге ол сол арқылы біздер жазалап жатыр осы қайта дұрыс бізді өйстіп азаптап жатқаны дұрыс мінекей ал егерде бұндай азап болмайтын болса ол құлай құдай өзі тікелей азап беретін болса ондай кезде жер сілкіну болады кешегі су атпатының өзі не болады? жердің бәрін былғаған жерді ма, сол жердегі әсіресе мына түркістандағы маңындағы сол маңында тұратындар зират дегенді білмейді бәрі шерік серік дейді мына шымкенттің көбісі yeah. қасында тұрған зиратқа баруға керек сондықтан сол жерде сондай болды суменен не болды шайды сүйді мінекей yeah бұның бәрінде де құдайдың бір егерде бізді алла тағала тазартатын болса ол кезде апатпенен қайғыменен тарады бізге қайғы өлім келсе сол барып біздің ішіміздегі мынау нелердің бәрі жамандықтар қаша бастайды да өлетінін біледі сенің ішінен шығып кетеді ал болмаса ол ішіңде тұрып алып сені осындай неге мал қылып хайуандыққа байлап қойып отырады сондықтан бұл жерде не енді қазір осыдан бұл жерде алла тағала осылай сынақ салып отыр халық осындай ана ел биліктің зұлымдығын көрсетіп өздерің зұлымдық жасаған ойланып отырып түсініңдер деп жатыр бірақ түсініп жатқан кем, кем аз ғана міне біз осындай қазір жағдайға келдік міне бұның ар жағында енді енді не тұр бұның қазір енді тағы қорқыныш мына вaтsаптан әр жерден маған да келіп жатыр осындай мына чип салады екен ә, сөйтіп барып сонымен басқаруға келетін бұл бастан назарбаевтың өзі келіскен бұл жобасы әлемдік жоба бұлар кезінде келісіп алған осындай халықты мына ол кезде сол кездерде қазақ елінде де тәжірибе жүргізе бастады шымкентте яғни сол мына бес ж арқылы интернет арқылы сенің бүкіл деңді қаражатың көріп отырады сен басқарылады. бір адам арқылы бәрін басқаруға болады деген біз соған әлем келе жатырмыз соған қазақ халқын қалай да жалғау керек менің қазір осы ел биліктің қызмет атқан жатқаны сол Hmm. соған келе жатыр бірақ бұл, бұның тағы бұл ел биліктің білмейтіні қазақ халқының ділді қуаты жоғары қазақ өзінің дәстүрін ұстай бастын болса егерде қазақ қайтан бас кейім киіп кейімдер етегін жауып арам тамақ жемей таза тамақ жей болсын өз жеріне болатын болса сол айтқан дәрселердің бәрі саған чип салмақтығын не ол өзін өзін жойып яғни саған yeah. ғана еккен ғана, ғана артық еккен ө, нелер бар ғой екпелер бар ғой yeah. қазір біз екпеменен соны біз ол да тұрған ол байланыстың түрі ғой осы жетіліп жетіліп келіп ең жоғарғысына келдік қазір осы қырқыншы тұмау бұл қырқыншы hmm. тұмау бұның арты құрт яғни адамдарды сасық құрттау арқылы басқару егерде сенің ішінде құрт болмайды бұла, сасық ет болмаса саған қандай екпе ек де ол құрттамайды ол құрттармен байланыс болмайды ол денедегі құрттармен байланысқа түсу керек құрт. сені басқара алмайды құрт басқарады сені қазір со, соған біз келіп тұрмыз ата жол арқылы біздің ата жолымыздағы кімге екпі еккенменде оны зираттау арқылы қамшылау арқылы жақ жібереміз ол басқарылмайды ол істен шығады ол міне бірақ осыны түсініп отқан жоқ кейін әлем қазақ халқына қызығатын болады бүкіл әлем қазақ халқы кімге онда да осы атау жолындағы қызығатын бұл ертең мына екпе арқылы масхабтыда басқалуға болады тарихатшылар да басқаруға болады оны байқасаң сен әлі сенің өзіңде әлі иіс бар мен байқап жүрмін да сен әлі иісің өйткені әлі сенің киім киісің тамағың әлі оның бәрі жөнге келген жоқ сондықтан егер де сен осы иістен құрдырсаң өзің де толық қиятын болсаң сенде енді басқару сені мүмкін болмай қалады да Құр. ал енді кез келген қазір мен тарихатшы болсын кез келген мынау масқапшы болсын мен солардың қастарынан өтем, өткен кезде соның иістерін байқаймын иә бұның бәрі айналып келгенде иіспен байланысты бірақ сол сендегі неге ол иіс шығып тұр әр адамнан иіс шығады біз тамақ жейміз ішімізде сасиды боқтың иісі боқтың иісі ол сыртқа шығу керек ол Қүхін. сен енді ішіңде бо, тұр ғой ол сыртқа сол сол боқтың ішіндегі боқтың адам деген боқтың қабы деген сен мына ет пен терінің арасында мына мал сойғанды байқасаң сол боқ болады боқ сондай ақ неге жиналады адам деген боқтығын оны орыста дерматит дейді дермо дейді дермо деген боқ қой деп иә сол ет пен терінің арасынан ішкен жеген қал, тамағының несінің иістерінің бәрі сол ет пен терінің арасында өңделу керек сондай жағдайда не болу керек саған олған жарықтың қуаты керек сен жарық өндіруің керек Үм. қазіргі бүкіл денің бәр, бәрі масхабшы дінішілерің бәрі жарықты тек алла береді дейді болды дейді жоқ біз мына кез келген мына білімді қарасаң кез келген тасты кез келген қатты заттардың бәрін оылған кезде оның ішінен оттегі шығады барлық нәрсенің ішінде оттегі бар неге ол алланың сол басқару қуаты оттегі шығады Қайн, қандай нәрсені балқытсаң қайнатсақ неқылсаң көбішік судан қарап отырсаң көб... не қылады ғой көбішік шығады сол оттегі ғой енді оттегі қай нәрседің ішінде де оттегінің әсері бар сол сияқты енді кез келген біз тамақтың ішінде ол жарық бар бәрі жарықтан пайда болған біз тамақ жегенде нее соң ішіндегі жарықты аламыз қараңғылықтарды біз жаман иістермен қосып шығарып тастаймыз сонда бұл әр адам сол жарықты өндіреді сол жарықтан бар қуат калория пайда болады сондықтан сен жарықты өндірген сайын ана қан иістеріңді сол жарық арқылы сен оны теңейсің жарығың көп болған сайын сен иісің жұпар иіс деген жұпар иісте жарықтық қуат көп болады яғни сасық иістерде қараңғылық қуат көп болады Үм. егерде сенде сасық иіс болса сенде қараңғылық қуаттар көп теріс қуаттар деген сөз сондықтан мына ә, сөздің өзінде сөз сасық дейді ғой сен боғауыз айтсаң әртүрлі жаман сөз айтсаң соның бәрі ол сасық иіске айналады соны құранда да айтқан жаман сөздер деген тамырсыз жаңағы ағаш сияқты ол желмен домалап жүреді дейді яғни қазір ана қаңбақ деген өсімдіктер ғой жантақ қаңбақ әртүрлі мынау неше түрлі адамды есірткілер осылардың бәрі қайда олар сасық иістердің өнімі мінекей а керінше мына біз гүл сыйлайтынымыз европадан алған гүлді гүлден жұпар иіс шығады оның бәрі мына көркем сөзбен байланысты түсіңде сен гүл гүл көрсең көркем сөз өзі соны абай атамыз айтқан иманның жаңағы иман гүлі деген үш түрлі имангү гүлі бар деген Үху. осы ғой бәйшешек бақшасы деген сол иман гүлі бірақ оның ішінде тікені де болады жыланы да болады сондықтан қазіргі міне негізгі тақым біздің қазір осы ә, айтқа келетін болсақ айтты енді ол туралы қалай қылу керек қашаннан қазақтыңзнң дәстүрінде бар ә, оған қазір былай былай қылу керек дегенмен де қазір айтқанмен оны істеу мүмкін емес қазір не істейміз енді бірақ қазақ халқына қазіргі бірақ ғана жағдай қалды біздің бәрі әйтеуір көп нәрсенің бәрі телефонменен мынау байланыспенен әйтеуір бір бірімізді құттықтап жатырмыз бір көңілімді білдіріп бірақ енді бұндай жағдайда біздің енді туысқандық жіпті үзуге болмайды міндетті түрде туысқан жіпті жалғап отыру керек бұны алланың елшісі де айтып кеткен бұл құранда да тұр бұл барлық жерлерде сендер туысқандық жіпті үзбеңдер деген осы туысқандық жіп дегенді біз енді неден аламыз біз аламыз да мына сенің өзің бірге туған ағайындарың болса өзің мына сосын руласың болса соның ішінен шектеліп қаламыз да сен бір ры ұрудан болсаң болды сен тусқандың жымы сонымен байланысты ұ, тек қана сен соны ғана жақсы көруің керек та ал басқа рулардың бәрін кәдімгі жек көру керек бірін бірін кекету керек қазақ бұның бәріне не ақылдың негіздеуінен пайда болады сен ұруға бөлінетін болсаң немесе өзің тек ағайын туғандарыңға ғана сен осы туысқандық туысқан деп танып қалғандарын саған бір дұшпандай көретін болсаң осылардың бәрі бұның бәрі надандықтан туындаған бұның бәрі ғылымның азуынан хайуандықтан туындайды ол енді қалай мысалы сиыр өзінің өзінің ғана табынын ғана біледі да сиыр ешқашанда қыш қойменен иә жылқыменен туысқандық істей алмайды бірге жайылуы мүмкін бірақ олар туысқандық болмайды мал міне біз қалдықыны. осындай жағдайда біз егерде өзіміздің сол ағайын туғанымызбен шектелетін болсақ немесе ұрымызбен шектелетін болсақ немесе біз жүзбенен шектелетін болсақ немесе біз ұлтымызбен ұлтпен шектелетін болсақ біз онда бәрібір адам хайван айналамыз қазіргі міне орыстан опты алып сен орыстан ұяласың ананы жек көру мынаны жек көру мен енді қазір қара нәсіл деп айтып бұл жек көргенін айтып жатқаны жоқ біз белгілі өзі ақылдық тұрғыда белгілі бір адамдық тұрғыда оның арамыздағы белгілі байланыс жіптері болу керек белгі байланысжіп олардың тамағын олардың әдетін оны оны шәкәрім атамыз айтқан европа деген ғылымды жұрт деген бірақ сен оның ғылымын ал да сен өзінің әдетіне ол хайуандықтан шыққан жоқ беті адам арт шаян деген әйелдердің деген да де. сол кезде көзі, қазіргі көзі, кезде енді шаян емес қазақта әйел бар ма құйрықтарының бәрі өсіп кеткен шаян дейді ана құйрығы өсіп кеткенде, құйрығына майыс, удың бәрін құйрығына жинап алған қазір көз еркектердің өзі қарасаң құйрықтары кәдімгі әйел сияқты құйрық ондай болмау керек еркек адамда ол құйрығына май жинады деген сөз ол дегенде енді етек басты қатын мінезді болып шыға онда онда еркектік рухы ер мінезділігі болмайды неге міне hmm. осының бәрі біз енді осы туысқандық жіп деген үлкен бұл тақырып бұл бұны енді мын ә, келесі тақырыпта талқылап бұны біз енді осыны ә, жал, жалғауымыз керек ал қазіргі енді мынау ә, ағайындарға ә, айтарымыз қазіргі ә, мына есепті білмеген есек дейді осындай жағдайда міне қанша жыл мен енді бұл жерде масхабты бір жамандап жүрген жоқпын Егер де мен жамандайтын болсам масхабтың мынау істемегендерін яғни құранда қамтылмаған нәрсені сонымен жала жабар едім да мазақтау деген ол мына жала жабу мен масхабқа жала жабып жүрген нақты сынап жүрмін да Масқаптың ұлғына, имамдардың қате халықты алдап жүрген құранға теріс нәрселерін мен соны сынап жүрмін ол жамандығ емес сол сияқты тарихатшылардың да мен ол ана құрбан әлі болсын қай болсын сырттай сыйлаймын ол дін қандастарымыз ғы. сырттай сыйлаймын істеп жүрген көп әрекет ырза боламын бірақ қазір құранға қарсы қазақтың ата дәстүріне қарсы құдайдың олар құдайды тыңдаудың орнына ана адамдар тыңдап кеткеніне мен солар санап жүрмін да біз құдайшыл әр қайсымыз құдай тұңда құдай тыңдаудың жолын іздеуіміз керек құдаймен сөйлесудің жолын іздеуіміз керек сондықтан қазір жағдайда мінекей есептелмеген есек деген қазақ халқы қазір біз мінеге осы кішкентай ғана мына осы айтпенен мына рамазанмен ақ кімнің кім екенін көрініп тұр ақыл бар адамға жиырма жетінші күніне келетін рамазан мына қадыр түнін Ө, бір күн өткізіп бұның өзі ақымақтық рамазанды бір күн кейін бастады кеш бастады а, ал мақұл оның бәрі есептелмеді дейді енді сонда айдың дәл ортасында 12, екі 14 он күні айдың толатын қанша жылдан бері жазып бәрі айды көрсетсе де сонда да мойындамады енді қанша жылдан бері айтып келе жатырмыз айдың толғағы болады бірінші айдың толуында міндетті түрде жел болады кеше күп күн, тын, тынық болды бүгін жел болды неге жел болды енді сонымен бірге бүкіл интернеттерде жазылып атыр, оның қателіктері оны көрсетіліп атыр. соны соның бәрін көріп тұрып көрмегендей болып отырған мына біздің ел басшыларымыз бізді отырған мына ақын жазушыларымыз халыққа айтып отқан. осы мына көгілдір осылардың бәрі айналып келгенде мына ғылымсыз надан хайуанға айналғанның белгісі бірақ қана аятты тоқайып мырза оқыса екен алпысыншы сүре он үшінші аятта тұр сендер қабірдегілерін тастаған кәпір елдей болмаңдар деген осы бір аяттың өзі жетеді да кәпір деген не ол осы туысқаншылығын жібін үзған алланың мына бүкіл бұйырған парызына қарсы шығып қазір кәпір араб елдері мінекей бірін бірін соғысып жатыр бірін бірін жойып жатыр деп отқан тәптен сол кезінде алланың еан сендер таңертең мұсылман болып оянып түнде сен ештеңе демейсің ғой yeah. түнде тазарасың мұсылман оян, боп оянып кешке дейін кәпір болып үйлеріңе күн болады деген мінекей қазір осында осындай кәпірлік исламнан шығып жатыр христиандардан емес кәпірліктің ең зоры ислам ең сол кәпірлік ата бабасынан аруағынан өзінің ажыратып туысқандық жібінен ең сол үлкен кәпірлік ата салт дәстүріне қарсы қойып ең үлкен кәпірлік ол құранда айтқан есепті білмеген есек болмаңдар деген да hmm. міне сол есептіе есекті болған өзі ол yeah. есек деген кәпір мал ғой иә ет арам есек деген кәпір мал де ол жылқы болатын болса онда біз онда кәпір сондықтан мына астарлы түрде ғой есептбілмеген есек деген сөздің өзі кәпір деген сөздің ұғым шығып тұр мінекей кәпір mm. ғой иә yeah, оның ісі арам mm -hmm. а ісі адал ал өзінің еті арам yeah, right. мінекей осындай біз үмді, арам кәпірге кәпір халық қазақ халқының қаншама пайызы кәпірге айналғанымызға осы айтпенен рамазанменен биыл ашықтан ашық Балтыр да осындай болды биыл ашықтан ашық белгі түсті мінекей көрсетіп жатыр алла тағала А бұдан артық енді айтатын сөз жоқ енді бұдан артық енді құдайдың да бұдан артық дәлелі жоқ енді одан артық не көрсету керек енді енді бір нәрсе қал, сендердің адасқандарыңды білдіру үшін хайвандар сөйлетім дейді Ол олған не ол хайуандар қазақта сөйлемеу керек біз күтіп отырмыз қазақтан шығады қазақ біз не, бұл қазір әр әруақтар сөйлеп жатыр қазақта мінекей біздерге айтқыздырып жатыр да елшілікті жалғастырыңдар ескертуші болыңдар деп енді сөйтіп жүріп егерде та хайуан сөйлейтін болса онда біз кім болғанбыз хайуан сөйлесін қытайға сөйлесін хайуан сөйлесін американдықтарға сөйлесін орысқа да хайуан сөйлемейді онда да жақсы адамдар жеткізіп жатыр айтылып жатыр дәлелденіп жатыр Есіміз жайық ағайындар а, айттың енді айтты сонда қазір біз үш күн толық өзіміздің құранымызды оқып әрбір тамақ ішкен сайын әруақтарға құран бағыштап ә, артынан мынау өзіміздің амалдарымыз жасап осындай бір бірімізге туысқандарға жақсы сөздер айтып біз енді қалайда айтыр, отбасымыз шелпек пісіріп дегендей дәм шығарып дегенде. біз енді қазір ордада тұрып кейін бізде қазір күнделікті зікірменен де жалғанып жатырмыз біздің енді амалымыз тіптен көп халықтанір көп мынау діншілерден артық сондықтан қазіргі сендер енді оның көп нені ананы істеу керек мынаны істеу керек кешеде бі блнд пәлен сүрені оқу керек дегендер шығады осылардың бәрі ескі бұрын ескірген біздің заманға келмейді біздің заманымызға қазір мінекей айтты қарсы алдық мен таңертең тұрып күн шыққаннан кейін тұрып дәретімді алып екі рәкат сүннет намазын нәпіл намазын оқып сүннеттің сосын тілек тілеп соныменен ауызды аштық мінекей айтқан өйткені айт бүгін болған жоқ міне бұл мешіт бәрі бүгін ашық болғанның өзінде мешіттер былтыр да сондай болды мешіттер бәрі айт намазын өткізбейтін еді мінекей ал ертеңгі отын айт оның бәрі ол жалған айт өткен ертең айдың екінші күні ашық белгі көрінеді енді ай сызық болып бөлінді ма бөлінді ма ол екінші күн деген сөз әр айдың өзінің кезеңінің суретпен салып қойған өзінің белгілері бар маған соны төрт бес жыл үйретті. Сөзіңізді үйреткін кеше түнде деген сағат он екілердің шамасында дауыл басталып кетті иә yeah. түнде мен жаңағы ауызашардан қонақтан келжаттым yeah. үйге кіріп бара жатқанда дауыл деген қазір мен ж айттым үйдегілерге мына жақта жел басталы жатыр дауыл басталы бұл белгі ғой иә yeah. бұл бір, белгі бір ертең мен ағадан осы белгіні сұраймын бүгін жаңа сіз айдың толғағы мен енді қарап көрдім айды көрінемін, бірақ оны айды таба алмадым мені мүмкін мен енді басқа бір жерде көрінетін өзінің орындары болады көрінген де шығар жақсы